Сәлем, сәлем, менің құрметті подписчиктерім. Бүгінгі видео менің өз каналыма арналатын болады. Ендеше талқылауды бастайық. Кез келген осындай ютубқа кіріп, Ибрахим КЗ деп поискқа жазсаңдар, міне, менің екеу-ақ видеом шығады және де ең бірінші менің каналым шығады. Мына жерді бассаңыздар, әрі қарай видеом шыға береді. Мынау каналым тұр ғой, Ибрахим КЗ и деп абамда осындай жаттап алыңыздар. Күлгін суреттегі басқа менен басқа адамдар бар, атымды жамалып жүрген 18 подписчик, 67 видеом бар. Осының үстіне басып қалсаңыздар, мына Ибрахим КЗ деген менің каналыма кіресіздер. Сол жердегі видео дегенге кірсеңіздер, барлық видеом шығып тұрады менің. Міне, кіру өте оңай, уақыттарыңызды үнемдейсіздер. Міне, менің соңғы шыққан видеоларым. Мындай басқа да мәліметтер шығып кетуі мүмкін, сондықтан осындай бәрінен бұрын ютубқа жазсаңыздар, бәрінен бұрын менің каналым шығып тұрады. Достар, егер де осы видео сіздерге ұнаса, лайк басып, арнаға подписаться етіп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Ал егер сіздер қалай дұрыс тіркелу керектігін білмесеңіздер, менің ютуб каналымдағы арнаға қалай дұрыс подписаться жасайды деген видеомды көріп алсаңыздар болады. Барлықтарыңызға сау болыңыздар.